Банан, маракуйя, мангу, киви, кактус. Осындай сан алуан субтропикал өсімдіктер таразда өсірілуде. Оңтүстік Америка, Африка мен Азияның оңтүстік белдеуіне тән жемістерді жерсіндіру оңай емес дейді ғалымдар. Экзотикалық бақты дамыту үшін 3 жыл қатарынан эксперимент жүргізіліп келеді. Жоба ғылыми негізделіп, тәжірибеден сәтті өтсе, ауыл шаруашылығының дамуына сеп болмақ. Автоматтандырылған шиярлы өсімдіктің сұрыпталуы мен температурасы ұдайы бақылауда болады. Ботаникалық қысқы баққа барып қайтқан тілшіміз Назерке Тазабаева білгенімен бөліссін. Жылжай ішінде субтропикалық өсімдіктерді жерсіндіріп өсіруде. Мұнда 400-ден астам өсімдік бар. Мәселен, дәлелге дәйек болсын, менің қолымда тұрған мына гүл маракуя өсімдігінің алғашқы бір шығы. Сондай ақ мұнда банан, манго сынды бізде өсе бермейтін жемістер бар. Профессордың айтуынша, қазірде мұнда біздің климатқа тән емес 400-ден астам өсімдік бар. Аталмыш жоба сәтті өтіп, қолданысқа енсе, еліміздің импорт тәуелділігін төмендетіп, агросаланың жаңа дәуіріне жол ашады дейді ғалымдар. Себебі тесттік жүйе арқылы жылыжайда өсіріліп жатқан өсімдіктер дәрілік, косметологиялық, сәндік және құнарлық қасиеттерге бай. 110 түрлі тұқымдастың 480-ге жуық түрі өсіп отыр. Өсіріп отырған түрлеріміз субтропикалық, тропикалық, оның ішіндегі гүлді, жемісті, дәрумендік топтарына жатады. Мұндағы өсімдіктердің ерекшелігі олардың шыққан отанымен біздің Жамбыл облысының климаттық тұрғысынан алғанда сәйкестіктеріне байланысты біз бұл түрлерді интродукциялап отырмыз. Жылыжай кешені күрделі. Климат сапасын бақылау 3 бөліктен тұрады. Алдымен өсімдіктер арасына сымсыз патентілген құрылғы орнатылады. Ол небәрі 2 таяқшалы батарея арқылы үздіксіз жұмыс істейді. Екіншісі ауа ылғалдығын, температура, әрі сапасын автоматтық режимде басқарушы әрі реттеуші құрылғы. Және үшіншісі визуалды экран. Бұл біздің тақырыптың аты ауыл шаруашылығына IoT технологияларын ендіру болып табылады. Және бұл ора таратқыша арқылы ақылды шаруашылық деген тақырыппен негізделген бұл жұмыс, ғылыми жұмысымыз. Ерекшелігі ол бізде лора технологиясын қолдану болып табылады. Лора технологиясы дегеніміз ол патенттелген біріншіден. Екіншіден төменгі қуатты желі болып табылады. Әрине, қосалқы бөлшектер Америка және Қытай мемлекеттерінен келеді. Дегенмен, IoT жобасын жасаушы ғалымдар лабораторияда бөлшектерді жинап, системдік жүйеге кодтар енгізеді. Тағысын тағы. Ең қызығы осы технологияның көмегімен өсімдіктер арқылы жүретін эпидемиологиялық бактериялар бар жоғын анықтап, алдын ала сақтық шараларын жүзеге асыруға болады. Назерке Тазабаева, Ермек Түкенбайұлы, Айқын Ақпарат.